Қазақстанда алған білім жаханға жол ашты. Еліміздің жоғары оқу орындарын тәмамдаған ауған жастары осылай деді. Естеріңізде болса, 2009 жылы екі елдің білім беру саласындағы ынтымағын артыру туралы келісімшарт бойынша 1000 ауғандық студент Қазақстанда тегін білім алған. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің дипломымен Европаны бағындырған ауған жастарымен Бельгиядағы тілшіміз Нұрсұлу Қасым тілдесті. Ахмат Вали Қазақстанда тегін оқу бақытына ие болғандардың бірі. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің халықаралық қатынастар факультетіне түсіп, қазақ бөліміне қабылданған алғашқы ауғандық студент. Қазақшаны тез меңгеріп, алғырлығымен көзге түскен жігіт Алматыда өткізген 5 жылын сағына еске алады. Қазгудың білімі жақсы. Рахмет сон біліміне. Мен қазір Бельгияда жұмыс істеп жүрмін. Қазгу бізге көп мүмкіндік берді. Біз Қазгуда оқып жүрген кезге тек қана оқу емес, біз программаларға қатыстық, проекттер жасадық. Сол бойынша біз өзіміз жылдарымызда таптық. Ахматтың ақыл кеңесінің арқасында Алматыға оқуға тапсырғандардың бірі Малика Явари. Шағын ауылдан шыққан қыз Қазақ ұлттық университетінде әлемдік экономика мамандығын меңгер. Осылайша ол өз өмірінде бұрымдылардың білім алуына қарсы ауған қоғамының да көзқарасын өзгертті. Оқу бірінші жылда ол тілді үйрену кішкене қиын. Одан кейін мен жақсылап үйрендім қазақшаны. Ұстаздарым маған көмектесіп жүрді. Және бірге класстастарым қазақ қыздар маған көмектесіп берді сабақтарда. Малика қазір Бельгияның Лёвен қаласында Нидерланд тілін үйреніп магистратураға түсуге дайындалып жатыр. Ал Ахмат Еуропалық саяси зерттеулер орталығында жұмыс істейді. Брюссельдің Еркін университетінің магистратурасын тәмамдаған. Енді саясаттанудан докторлық диссертация жазуға кірісті. Басқа елдер Ауғанстанға көмек көрсетеміз деп жүр, бірақ олардың көмегін көрінбейді. Ал Қазақстан көмегін көрініп тұр. Бізде студенттер қазір көбісі Ауғанстанда және басқа халықаралық сфераларда жұмыс істейді олар. Сол үшін мен ешқашан Қазақстанда ұмытпаймын. Қазақстанда оқығаныма қуанамын және Қазақстанға барып қазақ тілді үйренгеніме қуанып тұрмын. Қазақтың мәдениеті күшті, олар қонақжай. Кейбір мәдениеті, салт-дәстүрі бізге ұқсас екен. Алматыдан түлеп ұшқан ауған түлектері осылайша Еуропаға жолдама алды. Жүрген жерлерінде қазақтың кеңпейілділігі жайлы айтудан жалықпайды. Қазақтың ұнын, етін сағындық деген жастар дәм тартса, Қазақстанда да қызмет етіп, қазақ ауған достығының нығаюына бар күштерін салмақ. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Брюссель, Бельгия.